Тосыннан жауған қалың қар қала тұрғындарын тағы титықтатты. Көшелерде ұзын сонар кептеліс пайда болып, жұрт діттеген жерлеріне жете алмауда. Бірақ қаланың коммуналды қызметкерлері табиғаттың тарпаң мінезімен күндіз-түні күресуде. Тек Алмалы ауданының өзінде көшелерді қалың қардан ашуға 68 маман мен 28 арнайы техника жұмылдырылған. Алайда жол жиегіне қаңтарыла салған көліктер көшелерді толығымен тазартуға кедергі жасап жатқан көрінеді. Негізі көше бойында машиналарды кедергі жасайды, мына жолдың бойында тұратын машиналар, көліктер күніне 10 мыңнан 15 мыңға дейін текше метр қар шығарылады. Алматы тазалық мемлекеттік коммуналдық кәсіпорнында 285 техника және 900 адам бар. Олардың барлығы түнімен тынбай көлік жолдарына құм мен тұз сеуіп, көктайғақтан арылуға тырысып жатыр. Айта кетейік, Саршұнақ атойсыз салғалы жол полициясы қызметкерлері де күшейтілген тәртіпке көшті. Мамандар бұл суық күн райы әлі 2 күн сақталады деп отыр. Сібір антициклоны негізгі 21-22-сіне қарай шығысқа ауысуына байланысты. Бізде ауа температурасы жоғарылау керек 22-ші желтоқсаннан бастап. Осы уақыт аралығында облыс бойынша ең төменгі ауа температура -32 градус болса, қала бойынша -18 және -19 градус болды. Перизат Көмекбайқызы, Әл-Фараби Гусинцов, Алматы телеарнасы.